Бүгін Астанада оңтүстік Қазақстан облысынан келген тауар өндірушілердің көрмесі басталды. Жиынға қатысқан облыс әкімі Жансейіт Түймебаев барша келушілерге алғысын білдіріп, шырайлы мекеннің инвестициялық және туристік әлеуетін көрсетті. 60-қа жуық шымкенттік кәсіпорын, азық-түлік, жеңіл өнеркәсіп, көлік құрастыру, фармацевтика және құрылыс салалары бойынша өз өнімдерін ұсынды. Бейбітшілік және келісім сарайында өтіп жатқан көрмеге келушілер кілем, шұлық пен үйге арналған тоқыма бұйымдарын, мектеп формаларын сәбилерге арналған жиынтықтарын сатып ала алады. Тауарлардың орташа құны нарықтағы бағадан 20% арзан. Айта кетейік, жәрмеңке көрме 3 күнге жалғасады.